Саяси экономикалық өмірі қылыштың жүзіндей қылпылдап тұрған Украинаға осы аптаның басында Қазақ президенті Нұрсұлтан Назарбаев барды. Киевте Петр Порошенкомен кездесіп, бітімгершілікке әзір екенін айтты. Соғыс жүріп жатқанына қарамастан жоғарғы рада сайлауын өткізіп, үкіметтің құрғанын құттықтады. Және бұл оқиғаны Украина президентінің үлкен жеңісі санайтынын жеткізді. Ал Минскі келісімін Порошенконың еңбегі деп бағалады. Ол Донбастағы қақтығысты бейбіт жолмен шешуге шақырып, Украинаның аумақтық тұтастығын қолдайтынын да мәлімдеді. Ресейді де, Украинадан да тығырықтан шығу үшін бірлесіп жұмыс істеуге кеңес берді. Біздің президенттің айтуынша, қиындықтарға қарамастан Қазақстан мен Украинаның арасындағы экономикалық ынтымақты қалпына келтірер кез туды. Сандарды сөйлетсек, екі ел арасындағы 4 миллиард доллардың тауар айналымы соңғы уақытта 30%-ға кеміп кеткен. Бірақ 4 миллиардты көрсеткішке қайта жетуге мүмкіндігіміз бар, деді президент. Ол үшін тамақ өнеркәсібі, ауыл шаруашылығы, машина жасау, авиация, ғарышты игеру, көлік транзит және ақпаратты саясат салаларындағы ықпалдастықты жандандыру керек деп уағдаласты. Ал қазіргі қытымыр қыста қиындық көріп отырған Украинаға Қазақстан көмір жеткізіп, көмектесетін болды. Биыл екі ел арасындағы достастық және ынтымақтастық туралы шартқа қол қойылғанына 20 жыл толып отыр. Өзара тауар айналымы 2013 жылдан 2013 жылға дейін екесе өсті. Биыл ол төмендеп кетті. Бұл біздің әлеуетімізге сай емес, себебі Украина Қазақстанның маңызды сауда экономикалық серіктесі. Қазақстанда Украинаның коммуналдық және ауыл шаруашылығы техникалары көп қолданылады. Құрылыс материалдары, азық-түлік те көп тасымалданады. Украинаға біз де өз өнімдерімізді жеткізіп отырдық. Сіз Украина көмір тапшылығын көріп отырғанын айттыңыз. Қазақстан осы мәселеде Украинаға көмек көрсетуге дайын. Біз Екібастұздан, Қарағандыдан көмір жеткізетін боламыз. Сіз күрделі кезеңде бізді қолдау үшін менің шақыруымнан соң бірден келдіңіз. Менің жеке өзімде, үкімет пен Украина халқы да мұны жете бағалайды. Шынымен де біз Қазақстан мен Украина арасындағы екіжақты қарым-қатынастардың әлеуеті әлі толық пайдаланылған жоқ деп санаймыз. Бұл мәселеге қатысты тиісті органдар ауқымды жұмыс жүргізуі қажет.